Түркия Жумуриеті рейсі Режеп Тайып Эрдоған рәсми зияретті болыш үшін Қытай пайтақты Бейджинға келді. Қытай таратқыларының хабар қылышча, Эрдоған Бейджинді Қытай дөлет рейсі Ши Цзиньпин олан көрішкенде Шарқы Түркістандығы ұйғырланың құшал яшаватқалығын айтқан. Германия авазының хабар қылышча, Қытай дөлет телевизиясыда Эрдоғанның Қытайның Шинжан районында кішілі Қытайның тарақ қылышы ва бейші нәтижесінде құшал құрам яшаватқалығы бір хақиқаттыр. Түркия ешкімнің Қытай-Түркия мұнасуетінің бұзу өтішке ел қоймайды. Түркия әсәбелікке қатты қарыштырды, әмді Қытай білен өзара ішініш вә бейхатерлік әмкарлығының күче етішіні қалайды дегенлігі қабар қылынған. Шарқы Түркістанның Ақсу шәрдігі еғіліш лагырды өлтірілген Қаржан қауылының өлім қабарының айлыстан 6 ай мәқпе тұтылғалығы ашқарыланды. Түркістан агентлігінің қабар қылышча, Шарқы Түркістанлық Түркия пұқырасы Тажигүл Хамдылла 2017 жылы 7 айдан бұян оғылы білен алақы қылышқы тұрышқан босымы, лекен алақы қаламыған. Ақырда Түркия Ташқышла Министерлігінің тұрышчарлығы білен Қытай консулханысы инкас қойтырып, 41 яшлы Қаржан қауылының өткенелі 11 айда аталмыш үрек кесіл білен өлгелігіні илан қыған. Япония баш министрі Шинзо Абенің 20 дөлет башлықла иғынадын бұрын Қытай дөлет рейсі Ши Цзиньпин олан көрішкенде Хонконг мәселесі вә Шарқы Түркістандығы кішік оқуқ әхвалыны тілғы ағалығы білдірілді. Бірләшім агентлығының қабар қылышча, Япония ташқышла министерлігінің ақпарат ішілері баш қатуы Такеши Осуга Шинзо Абенің Ши Цзиньпин олан көрішкенде Шарқы Түркістан районындығы кішік оқуқ тажауызчылықларыны вә Хонконг мәселесіні күн тәртіпке кіргізгенлігін илан қылды. Шарқы Түркістанда ерқі ұқытуш вән мәдениет бұзғыншылығы еп беруатқан Қытай коммунистері ұйғырлағы қылынған зұлым вән бастырышланы түнген мұсылмалағымы қысымен елғы қойышқы башылды. Зымыстан торының қабар қылышча, 30 март түнген мұсылмалары топтышып яшайдыған Ныңша Абдуным районының Енчуан шәрдікі әң чоң мәсіт чек өтілген. Мәсіт әтрапы сақчы, әрбе вән амалық сақлық ұчылар тәрпіден қамал қылынған. Кішілінің рәсімі татысы вән видеоғы еліш чекленген. Кішілер мәсітке яқынлаштырылмаған. Сақшылар әтті башқа мәсітлерге орылаштырылған болып, бірі іш боп қалса бастырыш бұйрығы түсірілген. Русия деңіз тәуелігіде бір су асты парақтыда от апыты өз беріп, 14 нәпер әскер газдан зәрініп өліп кеткен. Русия президенті Путин 18 әскерінің өлімге сәбеп болған бұл вақа сәбеплік пағалиетлерін әмәлден қалдырды. Аммеу таратқыларда ядро еқіп кеткенлігі дайры сөзлі тарқалғандың кен, Норвегия радиоакция вай ядро бейхаттарлігі орғыны бір баянат илан қалды. Баянаттар Русия су асты парақты вақағы ұшырған жайда, юқыры сәуеді радиоакция байқалмағалығыны, Русия әскерлерінің газ партлаш вақасты хайатыдың айрылғалығы білдірілді. Тажикстанда селініватқан вә Отыр Асия бойынша әң чоң мәсіт болдығалықы мөлчәрініватқан жаманың құрылышы пүтіш басқычығы кіріп қалды. Имам Абу Ханиф тұғылғалығының 1310 еліғі мұнасуеті білен 29 октябрь пайтақты дөйшәмеді тәбіргіләш пағалеті өткізілген жайда Тажикстан президенті Рахману тәрпідің ұлы селінған жаманың құрылышы 2011 жылы октябрьді башланған. Шәтел шеркетлерімі қатнашқан бұл құрылыш 8 жылдың бойын үзілмей давамлашмақты. Мәсіт құрылышыға жәмі 100 миллион доллар кәткелігі мөлчерленмәкті. Бұның 30 миллион долларыны Тажикстан, 70 миллион долларыны Қатар үстігі алған.